Раунд. Напомню, формула этого боя. Три раунда по три минуты. И я вам представляю бойца в синем углу октагона. Ей 19 лет. Ее рост 171 сантиметр. Ее вес 70 килограммов. Это профи-дебют. Она серебряный призер чемпионата мира и России по панкратиону. Чемпионка первенства России по панкратиону. Представляет клуб «Ахмат», Москва, Россия, Алина Глущенко. А теперь, дамы и господа, с большой радостью и гордостью представляем вам бойца в красном углу октагона. Ей 28 лет, ее рост 159 сантиметров, ее вес 70 килограммов. Она чемпионка мира по борьбе 2011 года, а также призер чемпионата мира по борьбе 2013-2014 года, пятикратная чемпионка Азии и призер Олимпийских игр в Рио-де-Жанейро. Это спортивная гордость Казахстана Екатерина Ларионова! Бойцы, на середину. Бойцы, правила знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем меня. После команды стоп, все действия прекращаем. Покажите красивый, достойный бой. Пожалуйста. Удачи. По углам. Батыр Казымзга, Кобдалуаз, Толсынбат Нагаев. Глущенко Алина, Кокпрышта, Ларионова Екатерина. Қызыл. Құрышта өнер көрсететін болады. Жекпе-жек формуласы 3 раунд 3 минутта. Алғаш жекпе-жек түрлерінде Глущенконың тәжірибесі әлдеқайда көп. Ларионованың не істейтін барлығын түсініп отырмыз. Алғаш секундтардан қарсыласы ұстап үлгерді. Өте жақсы. Арағашты ұстап отырса. Соқталмасын кезекті. Ларионова бірден арағашты үзуге тырысатын болады. Әрине соққы алмасу, соққыру стильдерінде жетістіктері жоқ әрине. Сондықтан тек қана еркінің арқасында жеңіске жетуге тырысатын болады. Рефери араласып отыр бірден. Бұл тоқтатылды жекпе-жек. Ларионованың өзі де түсінбей қалған сияқты. Тұра тұрыңыздар, не болды? Дәрігердің көмегіне жүгінуге мәжбүрмін әлде? Түсінуімше тоқтатылды жекпе-жек. Дәуренбек Жақаев жекпе-жек тоқтатқан болуы керек, оған қоса жарақат та бар. Міне, иә, аяқпен жасалған соққыдан кейін арқалып қалды және бірнеше жауапсыз соққы қайталап көрсетуде. Бізге оған қоса хабарда жанып кеткен екен. Міне осылайша 19 жасар панкратионнан ресей чемпионы Глущенко Алина арлас жекпе-жектегі шоуының сәті бастап отыр. Таким образом, уважаемые дамы и господа, победу в этом поединке в первом раунде на 34-й секунде одержала Алина Глущенко, Москва.